Кет, жай айда, е, Маша, е. Сол айтам, е, жай айдасы. Ей, мынау. Ей, жай айдасы. Қойды басып жатсың ғой. Ха, жүрмей жатыр ғой КамАЗы. Е, мына жерге. Е, қой. Е, қой, е, құрбан айт келе жатыр, е, как раз, е, ауызашарға осы қой жейміз, е. Сол айтам. Е, так. Е, мынау, маңырайды, е, маңырайды конкретно. Аю, КамАЗ жүрмей жатыр. Е, мынау, айдай алмайды, қоян, ё-моё. Давай, түсір мынаны. Түсір қоянды. Бензин бітті ғой, Қоянды. бензин бітті ғой. Давай, е, Түсіңдер. түсір. Е, ақырет болды. Е, қашып жатыр. А, о, жо, жо. Ей, о, о. Е, Е, короче, кет. Қазір мен Қазір, е, тіріп қайда барады? айдап келейін. Аяқ Давай, давай. Күте тұр, пышағымды алып келейін, е, қазір. Давай, давай. Давай, давай, давай. Ема. Қара, Ена, қара, қара. мына жүре береді ма қоян, е? Мынаны қара. Е, Ема. Так, Ена, екі аяқпен жүре ме анау? яғни, Е, қалай анау, е, қоян? Е, ақ, е, пышақ алды анау, е. Пышақ ал, пышақ ал, пышақ ал, е. Е, Е, тоқта. Ей! Стоп, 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 стоп. Шөп берем, шөп. Шөп, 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 шөп. Келе, келе, келе. Тоқта, тоқта, тоқта. Болды, болды. Е, тоқта. Тоқта, тоқтаңдар, е. Шерікке су қояйын ба? Шерікке су қоямын, шерікке су қоямын. Тоқтаңдар, тоқтаңдар, тоқтаңдар. Не болды? Лучше қазір енді біз бұны дейтін, кел, кел, қоян, кел, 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 кел. Ана кетіп жатыр, ана қарасай, кетіп жатыр ғой. Келмей, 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 қара, қара. Кесе аю, аю келіп Болды, пышақ отыр. жіберсей, е, бісміллә деп, Пышақ пышақ жібер, иә. жіберсей, е. Ба, жүр, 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 барсай, барсай, жүр, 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 жүр. Кесе жүз айнаға су қоямын ғой. А, Е, давай. бері қарасай, жаным-ай. Мә. Сол айтамын. Болды. Не болды? Құйсай дұрыстап, дұрыстап қой. Қой ұрып қой міне. Е, болды, қараңдар. Бүгін біз енді бұл қойды аталарымыздың атына соятын боламыз, иә, дұрыс па? Не, Аумин деп Иә, қояйық, дұрыс. иә. Бүгін енді бешбармақ жейміз ғой, иә, қысқасы айтқанда. Е, Мен жеп көрмегенмін мен. Бешбармақта бір керемет ет жейтін тұр ғой бізге. Білесің ғой, сойды ала қорықпа деп мынау. Ұстаңдар, ұстаңдар, ұстаңдар. Ей, Немене бәле, ей. Мына кел, мынау ешек бастың қойы немене бәле қимылдай береді. Немене, тұр, тұр. Сосын жақ- Ей, ё-моё, мен бешбармақ қылайын деп жатсыңдар ма Келе, сендер? келе, шөп берем, шөп берем. Е, сөйлеп жатыр ғой мынау. Қумашы. Е, Е, Аллаху акбар. Е, Аллаху акбар. Е, мынау дейтін, ақыр заман ғой, е, мынау дейтін ақыр заман ғой. Ей, немене бәле, адамдар жануарлармен дос болатын болған ба? Қалай екен, е, бешбармақ бешбармақ қылып жүреміз қазір, е. Е, тоқтаңдаршы. Соны айтамын. Маған деп қоясың, аю, сен өзің де жануарсың ғой, қоян да жануар ғой. Ей, пышақ. Ойбай. Е, мынау Мында келе, жарам, жарам, жарам. Ей, болды, болды. Ей, ойлап айтамын, ей, қой дейтін, е, ең дейтін жуас, ең мықты, ең күшті, ең күшті емес енді, ең бірақ байсалды жуас жануардың бірісің ғой сен, пышағын есе, таста ана пышағыңды. Е, мынаны соймасақ болмайды, Маша, е. Алла. Е, құманда, е, тоқта, тоқта, тоқта. Мында келе, аю, ё-моё. Е, болды, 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 е, мынау мені сойып тастағысы келіп тұр ғой. Е, болды, болды, қой, қойсың ба, атың кім сенің? Менің атым Джек Воробей. Джек Воробейнес, Джек Воробейнес. Түсіндің ба деп? Сосын қара, ема, не? Мына Мынау Джек Воробей. ауру сияқты Қатып андай алған аурулар болады ғой. Соны айтамын ғой, е. Ема, бұл деген жаңалық болды ғой, е. Бәріңізге сәлем, достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін мен Маша, бүгін біз Шейдан қалды видеосында жалғасатын боламыз. Достар, бүгін біз Құрбан айтқа дайындап жатқанбыз ғой, қазірден бастап ше. И бүгін біз аталарымыздың атына қой сойып, ет тасайын деп жатқанбыз ғой. Сөйтсек, мына қой сойылып кетеді ғой, е. Сөйлескен. Сойда бұл қалай? Не деп сөйлейін, ей? Түсінбедік ке. Маленькая девочка. Е, мынау маленькая девочка дейді. Ей. Пышағын, пышағын алшы. Ей, Пышағын алшы, аю. таныла алмаймын, е, чё-то. Е, сен бізді кім екенін танымайсың ба? Сен ба? Сен кімсің? Мынау аю екенін білемін, мынау қоян, сені танымадым, адамның баласы. Мен адамның баласы емеспін, еврейдің баласы. Ой, ой, орыстың қызы. Орыстың баласы ғой бұл, е. Е, я, я, сен өйтіп құтырмай ақ қой, сен қой, сен қойсың ғой, сен барансың, как она есть баран. Түсіндің ба? Түрін қарашы, көзі шығып кетейін деп жатыр. Ойбай. Надоел бар ғой, пышақтап алып. Болды, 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 тиіспеші, тиіспеші маған, тиіспеші. Давай, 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 кім бірінші шығады, сол ұтады. Давай, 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 давай. Қоймен жарысып кеткен екен, қорқам мен мына қойдан. Болды, болды. Тиіспеші маған. Ауру қойлар сияқты мынау ше, ауру қой мынау. Сенің атың Маша емес. Қойдың үстіне құс жұмыртқалайды дейді, білесіңдер ма? Не дейді, жылан жұмыртқалайды ма? Мына, мына таксист аюды қайда тауып алғансыздар, а? Таксист несі, қандай таксист? Таксист не? Сен Яндексте жұмыс істейсің ғой, өтірік айтпаса, Яндекс таксиде жұмыс істейсің ғой. Такси ендеше қумашы, мен командировкада кәдімгі. Сен Мюзгод жұмыс істейсің ба? Алматыға баратын кезде қандай такси енді пол жуамын деген жоқпын ба мен саған? Дұрыс, қандай жұмысқа баратын кезде сен дейтін такси боласың ғой, адамдарды алып кетесің ғой. Жоқ, адамдарды алып кетпеймін. Көрсет түрің, такси көрсет сен натуре ше. Шеше, сені пышақтап тегін бе? Ой, сен келіп алып бар ғой, қалай сөйлеп кеттің, сен мәңгірап келген адам емес. Болды, болды, мәңгірап аю келген тиіспе бой емессің маған. бе, машинада. Машинада неге сөйлемедің онда? Ұйықтап аттым ғой мен ол жерде. Ұйықтайын. Енді қойды не үшін алып келдік вообще? Әп-әр мына бір ет, грамм ет жоқ қой мынада, ей. Ей, Маша қоян дегендерден қой қосылды ма енді? Бәрі бәрі, бәрі, бәрі пиздец, бәрін айтып. Бесін не қойды аласың ба? Жындық па? Ой, мына жер хайуанаттар саябағы десе, иә? Таксист аю. Жоқ, бұл ертегілер елі. Спорттың күші онда. Ей, шеше, кірші ана, ей, кірші гаражға, ей, мында кел, мында кел. Қасқандаршы, ё-моё, мында кел, кір гаражға. Жауып есікті. Болды. Жоқ қой, жоқ қой. Надоел бар ғой, ё-моё. Привет, таксист аю. Анан. Шешем, жап есікті. Свет қосып алды ғой. Свет өшірсең. Свет қосып алды ма не еще анау? Сен қалай білесің свет қосуды? Сендер не қылып жатсың, есік жауып тастады? На, берші қамшыны да. Тоқташы, кете бермеші. Өртемеңдер, бұл да, Алланың жаратқан несі ғой бұл да? Өйтпесеңдерші онда. Бұлар Аллаху акбар деп қойды өлтіре бересіңдер, өлтіре бересіңдер, дұрыс емес қой. Оны айтамын, бізді өлтіре береді, біз ар жақтан. Ё-моё, не болып кетті? Сол айтамын ғой сендер. Жаратқанның бергені ғой бізге тамақ ретінде. Енді дейтін, болмайды ғой, ашаршылық емес қой қазір қойды жейтіндей. Тоқта, тоқта. Не жейміз енді? Тоқта, тоқта, тоқта. Ешак құсап, сәбіз жеп отырамыз ба? Маша. Мені адам баласы сойса түсінер, мені аю соймайтын шығар енді. Мен не сен соймай, мен сені жеп қоямын, ешақтап. Мен сені жеп қоямын, мен аюмын, мен жыртқышпын. Аю, сен түріңмен ешкім сені жыртқыш деп айтпайды, таксист деп айтады. Ана, Түркия. Картоп көтейші ертең ше. Тренировка залға барамын мен ше. Фитнеске барып жазыламын мен конкретно. Ана, Түркияда жүретін ағалар болады ғой, таксист. Сен түріксің ғой, ай! Шақсың, ата, шақсың. О, о. Рахмет. Сәлем бер. Болды, қойдашы. Мен қойды асырап алам сендерді, білмеймін неге екендерін ше. Билейді ғой еще, ей. Әне, әне, әне. О, давай, давай, көттен биле. Давай. Давай, давай, давай. Қорқып қалдық. Бақытты бол келін, айналайын, көркенің өссін. Қой, қой. Қойдың сәлем салған дейтін енді. Қой, короче, менің подписчиктерім бар ше, соларға сен жолдау сәлем деп айтатын болсаң, подписчиктер каналға тіркелетін болса, біз саған тиіспейміз. Біз енді адамбыз ғой, мынау жануар бұларды сен түсінеді ше. Мынау артынан келе бермешсің. Құрбандыққа сені өлтіре берген дұрыс емес қой, сосын жүгіре бермеңдерші, мен ашуым жаман, сендер білетін алар ше, бәрін қырып саламын әйтпесе ше, мен ашуыма тимеңдер сендер, түсіндің бе? Бол, айт. Не деп айтайын? Мына. Не деп айтады, асти сен соны. Мен мына таксист аюды ортыңдашы, сосын айтамын мен сендерге. Арттан келе бере ма? Я, новый заказ ұстау деп. Таксист аю барып қайтсайшы. О, давай, давай, кеттім, кеттім. Надо таксист қылау. Қоян айтса я, подписчик алға тіркеліңдер деп, сол кезде сені қалдырамыз. Бізден бірге қорқынышты жерлерге барасың, ше, короче, давай ма? Онда айтайын, так, так. Шейде ағаға ше 100 мыңға аз қалды, шейде Иә. аз қалды. Ойбай! Айтсай давай. Енді бензин құймады ғой, бензин құй. Маша тәте деймін ба, не деп айтайын? Шейзе аға десе, мен Шейзе ағаның каналы ғой. Шейзе ағаның каналы ма? Шейзе ағаның подписчиктері лайк басып каналға тіркеліп кетіңдер. Сен үндемей жағаласпай тұра тұршы, аю. Кел онда пышақтасып тастайық, кел онда. Қой, қой, баран, баран, баран деген сайын баран болмаса, бұны қолдан алып тастап. Баран, Дед Мороз харам, е-мое. Мә онда саған. Ей, аю. Не дейсің? Ештеңе. Давай сен, болды, кеттік, мен үйге кіргіземін сені, жүр, мен бөлімде жатасың сен, кет, жүр. Бірақ сен сасымайсың ба? Я сасық қояшы, қой дейтін сасық қой, қалай жатасың, ё-моё, шіріп атады. Қумашы, ей, жүр, жүр. Жоқ, бізде ауылда тұз жоқ қой, давай кеттік, бочка. Сенің баняң бар ғой, кеттік, баняға. Кет, кет, баняға, кет, кет, шомылдырамыз ақ қояды. Давай, жүр, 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 жүр. Жүр, жүр, баня, қарай, жүр. Кет, сен сыймайсың ол жерге. Машинамен бірге сенмен, машинамен бірге сен, аюмен қой бірге түссін. Жоқ, аюмен қой бірге түссін. Давай, тоқтаңдар, тоқтаңдар. Сендер сонда. Мен қойды жеп қоямын, менімен бірге жүрмеңдер ана. Ана қазір. Қоян, давай, кір. Бүткіл мына жүнін шешеді ғой ол қазір. Қоян, давай, давай, кір, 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 кір. Маша, сен де кірсей. Жоқ, мен кірмеймін, давай, кір, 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 кір. Уах, уах. Давай, кір. Кір, кір, кір. Давай, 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 тез, тез шықсаңдаршы, бұл. Қоян, қоян, жаным, қоян. О, ана, давай, давай, давай. Ойбай, ыстық қой мынаның іші. Кетшей мына аю. Ойбай. Кесе, кесе, түсейік те бірге. Бар, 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 кір, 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 кір. Жуындыр, жуындыр, жақсылап жуындыр, давай, кір, кір, кір. Маша, Маша, Маша. Давай, давай, жуындыр, жуындыр, жуындыр. Давай, давай. Ес жап тұр, ес жап тұр. Маша, кетшей, мен де еркекпін ғой, мен де кірейін да. Қойшы сені. Уа. Мен болдым, мен. Болды ма? Болды, мен. Болды ма? Шығе, аю. Шындар, давай, давай. Қара, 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 таз болып қалды ғой. Кірлері қарасы, кірлері, кірлері кетіп. Аңғар, аңғар, аңғар. Содан кейін қайтадан сасық болып қалады бұл. Болады, жүрек кеттік, мен үйіме кеттік, мен бөлмеме кіргізіп, мен саған, мен саған шай, шай ішіп жатсың сен, до того дейтін, кеттік жүр. Не жейсің сен, шөп жейсің ба? Мен ба, мен жуынды жеймін ғой. О, бәлә, жуынды жейсің ба сен? Жоқ, қуасың ба, мен аюдан айттың ба сен? Ай, болды, болды. Құтырып жүр, мынау, құтырып жүр, жеп қоямын мен сені қазір. Болды, болды. Давай, кеттік. Короче, достар, егер сіздер бар ғой, осы қоянның қалуына қоя тұршы, қоя тұрыңдаршы. Қашсайшы. Давай, қашсай. Баран. Сосын аяқтайсың. Баран, егер сен мал болып кеткен бәрі бар ғой. Е-мое. Ой, бірші. Аю бетмен кеткен екен. Ой, ол дейтін, көтеріп кеткен ғой, 1000,5 подписчик алып. Қайдағы Яндекс таксист қой ол. Алмазда жұмыс істеймін. Жоқ, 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 жоқ. Драйверде. Біледі өзі. Маша. Күлі ма енді сол? Бұл аты аю емес, бұл Бахром әке ғой бұл. Нәптір Бахром әке ғой, Бахром әке. Бұл дүние.